Цифрландыру инсультке қалай қарсы тұрады. Қазақстандық стартапшылар цифрлық әзірлеменің көмегімен аурудың салдарын жеңіп шығуға болады дейді. Аудан орталығындағы емханада оңалтуды жүзеге асыру мүмкін бола ма? Толығырақ цифрлық Қазақстан хабарының бүгінгі санында. Отандық стартапшыларды медицина саласы алаңдатады. Олар бүгінге дейін бірқатар әзірлеме ұсынды. Цифрлық жобалар науқастарды емдеу барысында қолданылып келеді. Қазіргі таңда жаңа технологиясыз заманауи медицинаны елестету мүмкін емес. Оның көмегімен бірыңғай деректер жүйесі құрылды. Сәйкесінше емделуші амбулаториялық картаны өзімен бірге алып жүрмейді. Әрі қай жылы қандай аурумен ауырғанын есіне түсіріп әуре болмайды. Цифрландыру диагноз қоюға және оңтайлы емдеу әдісін таңдауға көмектеседі. Бірақ жасанды интеллект жұмыстағы дәрігерді немесе мейірбикені толық алмастыра алмайды. Сондықтан медицинада адамның қатысуы маңызды. Елордалық әзірлеушілер инсульттен зардап шеккендерге көмек көрсету мақсатында құрылғы ойлап шығарды. Осы саладағы статистика бұл жобаның пайда болуына себеп болған көрінеді. Неге яғни осы саланы таңдалым десеңіз, өйткені бізде инсульт алған адамдардың саны өте жоғары. Әлеммен санағанда біз бірінші мысалы бестікті деп айтуға болады санынан. Жылына 50 мың адам ауырат, содан 20% мөлшерінде қайтыс болады. 3-4% қайтадан реабилитациядан өтеді. Яғни бұл өте сандарға қарағанда өте қорқынышты сандар. Содан кейін біз енді бұл қалай осы мәселені шешеміз деген ойға келді. Содан келіп біз осы жобамен айналыса бастадық. Жобаның мәні инсульт алған адамдардың қайтадан қалпына келуіне көмектесу. Ол қалай жүзеге асырылады? Ми сигналын оқитын аппаратты қолдана отырып, сол арқылы қолдың жұмыс істеуін бақылау. Яғни ауырған адам қолын қимылдатқысы келетінін ойлауы керек. Ары қарай іс-әрекетті цифрландыру атқарады. Наш девайс состоит. Біздің девайс бірнеше бөліктен тұрады. Біріншісі ол электроэнцефалограф. Оның көмегімен біз электросигналдарын оқып шығамыз. Яғни мидың импульсы. Бұл қалай жұмыс істейді? Біз мына құрылғыны өзімізге киеміз. Және қолымызды бүгіп қимылдатқымыз келетіндігін ойлаймыз. Сол сәтте аталмыш сигналдар оқылып, талданып, микробақылаушыға жіберіледі. Ол сигналдарды өңдейді. Содан кейін моторға сигнал береді. Сол сәтте қозғалтқыш біздің қолымызды қыса бастайды. Ал мынау біздің қолымыз іспетті құрылғы. Ол қолды ұстайтын қаңқадан және пневматикалық қозғалтқыштан тұрады. Сондай-ақ мұнда барлық механизмді өзінде ұстап тұруға көмектесетін негізгі тетік пен тікелей бақылаушы бар. Отандық әзірлеушілердің бұл шешімі инсульт алып қайтыс болған адам санының азаюына әсер етеді деген болжам бар. Осы арқылы адамдар осы күнделікті өмірде және де күнделікті өмірде жұмыста ешкімге зәру болмай, тез уақытта қайтадан қалыпқа өмірінің келуіне әсер етеді. Яғни бұл продукт шамамен 6 ай мен 1 жыл аралығында адамдардың яғни орта немесе кіші парализ түрін емдеуге көмектеседі деп ойлап отырмыз. Бірақта әлі іс жүзінде эксперименттер яғни қанша уақыт алатынын айта алмаймыз. Осылайша жас әзірлеушілер медицина саласындағы көрмеуі қиын мәселені шешуге тырысады. Топ құрамында 7-8 адам бар. Әрқайсысы осы жобаның жүзеге асуы үшін күндіз-түні аянбай еңбек етті. Нәтижесінде ол Қазақстанда лайықты бағасын алып үлгерді. Енді стартапшылар оны Женевада өтетін халықаралық көрмеде әлемге таныстырады. Аталмыш көрмеде адамдардың өмірін құтқаруға арналған түрлі шешімдер ұсынылады. Қазіргі таңда біз денсаулық сақтау министрлігімен өте қызу жұмыс атқарудамыз. Және де вице-министр Олжас Абишевтің мысалы қолдау өте көп беткені кейбір мәселелерде біз больницалармен кездесіп жатамыз. Сол кезде ол кісі өзінің қолдауын көрсетіп жатыр. Инсульттен кейінгі оңалту ұзақ уақытты талап етеді. Сонымен қатар оңалту орталықтары еліміздің барлық ірі қалаларында жоқ. Бұл мәселені де отандық әзірлеушілер шешуге тырысып көрді. Аталмыш құрылғы қолданысқа енгізілсе, аудандық емханаларда да қол жетімді болмақ. Қаржыландыру өз деңгейінде және уақытылы болып,
жатса, онда біз бір жарым екі жылдың көлемінде, мысалы, бәрі дұрыс болып жатса, 21-ші жылы нарыққа шығарамыз деген ойдамыз. Отандық әзірлеушілердің бастамасы алдағы уақытта өз нәтижесін береді деген ойдамыз. Ал сіздер әдеттегідей барлық жаңашылдықтар туралы цифрлық Қазақстан хабарынан біле аласыздар.